Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер. Бірінші қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар топтамасы, студияда Арман Кенжебек. Бүгін хабарымыздан көретіндеріңіз. Облыс әкімі Нұрмұхамет Әбдібеков Қарашығанақ Петролиум Оперейтинг мұнай газ компаниясының бас директорымен кездесті. Кездесу барысында екі жақты келісімге қол қойылды. 9-шы желтоқсан халықаралық сыбайлас жемқорлықпен күрес күніне орай мемлекеттік қызмет істері және жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі діни ұйымдар мен мемлекеттік емес мекеме қызметкерлерінің қатысуымен телекөпір ұйымдастырды. Дарын мамандандырылған мектеп-интернатында Ресей ғалымдарының қатысуымен халықаралық семинар өтті. Жаңалықтарымызды рет-ретімен тарқатамыз. Облыс әкімі Нұрмұхамет Әбдібеков Қарашығанақ Петролиум Оперейтинг мұнай газ компаниясының бас директоры Рената Маролимен кездесті. Кездесу барысында екі жақты келісімге қол қойылды. Облыстың әлеуметтік және экономикалық жағдайымен таныстырған аймақ басшысы мұнай газ саласы бойынша инвестициялық бағдарламалардың жүзеге асуы үшін өңіріміз қажетті қызметтермен, жұмыспен, кең көлемдегі тауарлар түрімен қамтамасыз ететін болады деді. Кездесу барысында компания жетекшілігінің назарына облыстың өндірістік және инвестициялық әл-ауқаты жайлы шағын фильм ұсынылды. Бұл негізінен Қарашығанақ кен орнын кеңейту жобасы бойынша сатылым аясындағы қарағандылық үлестің артуына бағытталған. Мен біздің кездесуіміздің нәтижесі облысымыздағы кәсіпорындар мен сіздің компанияңыздың арасындағы ұзақты қарым-қатынасты жаңа әріптестік орнатады деген сенімдемін, деді Нұрмұхамет Әбдібеков. Қауіпсіз түрдегі метан газын пайдалану біздің тәжірибемізде бар. Мәселен, ArcelorMittal Теміртау компаниясы бұл тәжірибені жақсы білет және қолданады. Дегенмен де қазір мамандар даярлау жағы да қолға алынған. Қарашығанақ кен орны әлемдегі ең ірі мұнай газ қорларының бірі. Ондағы сұйық көмірсутектердің көлемі 1,2 миллиард тонна, ал газ 1,35 триллион текше метрді құрайды. Сондай-ақ ол еліміздегі мұнай саласын дамыту бойынша Қарашығанақ жобасын жүзеге асыру үшін ұйымдасқан компаниялар консорциумы болып табылады. Менің ойымша бүгінгі кездесу Қарағанды облысымен арадағы әріптестікті әрі қарай дамыта түседі. Кездесу барысында екі жақты келісімге қол қойылғаннан кейін басшылық өкілдері естелікке суретке түсті. Меруерт Балкеева, Олжас Ғаббасов, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Келелі кездесуден кейін консорциум өкілдеріне Сарыарқа әлеуметтік экономикалық зонасы таныстырылып көрсетілді. Онда аймағымыздағы 40-қа жуық кәсіпорындардан компанияның жоспарлары бойынша сатылып алынатын тауарлары қойылды. Сондай-ақ делегация мүшелері Қарағанды және Саран қалаларының бірнеше өндіріс ошақтарын аралады. Көрмеге қойылған тауарлардың барлығы да отандық өнім. Шетелдік делегация мүшелеріне таныстырылған бұл тауарлар алдағы уақытта компания қажеттілік үшін жүзеге асырылуы мүмкін. Тек олардың сапасы халықаралық стандартқа сай болуы қажет, дейді мамандар. Сондай-ақ бүгінгі кездесулерден кейін ірі консорциум мен аймақтың кәсіпорындары және өндіріс ошақтары арасында келіссөздер жүргізіледі деп күтілуде. Бүгінгі кездесулерден кейін біз компания қандай да бір кәсіпорындармен кездесіп жұмыс жасайтын болады деп сенім білдіреміз. Тіпті келісім шарттарда болуы мүмкін. Аталмыш жұмыс елбасы тапсырмасы бойынша іске асырылып жатыр. Отандық кәсіп саласына шетелдік қаржыгерлерді тарту бүгінгі күннің басты мәселесі болып отыр. Сондай-ақ британдық әріптестер Астанада, Қарағандыда, Теміртау мен Жезқазғанда әрқайсының қуаты 400 мегаватт болатын 4 газ турбиналық электр станциясын салуды қаржыландырады деп көзделген. Жобаланған инвестиция 3 миллиард 100 миллион ақш долларын құрайды. Қарашығанақ жобасы Қарағанды облысындағы кәсіпорындармен қарым-қатынас орнатуға үмітті. Мен сіздердің барлықтарыңыздың еңбектеріңізге табыс тілеймін. Аймағымызда шығарылатын текстильден бастап әртүрлі бағыттағы құрылыстарға қажетті тауарлар алдағы уақытта ірі компанияның қажеттілігіне жарауы мүмкін. Себебі сұраныс бар, дейді мамандар. Еліміз дүниежүзілік сауда ұйымына мүше болғандықтан ең бірінші кезекте сапа жағы ақсамау қажет. Меруерт Балкеева, Олжас Ғаббасов, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Облыста кейбір аудан қалалар бөлінген қаржыны толық игермеген. Сонымен қатар облыс қазынасында 7 миллиард теңгеден астам қаражат қалған. Бұл ақша жоспарланған межеге жыл аяғына дейін жұмсалмақ. Аймағымыздың бюджет жайындағы мәселелері облыс әкімшілігіндегі жиында талқыланды. Ағымдағы жылдың соңғы 11 айында облыс қазынасына түсетін қаражат азайып кеткен. Жеке табыс салығынан түсетін 1 миллиард теңгеден артық қаржы қысқарып қалды. Себебі отандық өнімге сұраныс пен тауарды өндіру көлемі азайып кеткен.
Облыстық бюджетке 1 миллиард 993 миллион теңге түскен жоқ. Оның 972 бүтін 1 миллион теңгесі жеке табыс салығынан, 629 бүтін 3 миллион теңгесі әлеуметтік салықтан түсетін қаржы болатын. Сонымен қатар аймақ бюджетінің 7 миллиард теңгеден астам қаржысы жұмсалмай қалған. Оған Сәтбаев, Шахтинский, Саран, Бұқаржау аудандары мен Кеншілер қаласы жауапты болып отыр. Қазыналық департаментің келісімімен облыстық әкімшілік бюджеттік бағдарлама бойынша аудан қала әкімдері қалған қаржыны жұмсап, қабылданған жобаларды іске асырыңыздар. Облыс әкімінің айтуынша, әкімдер қалған қаржыны жыл аяғына дейін игеру тиіс. Сонымен қатар кіріс кіретін жобаларды кеңейту керектігін де атап өтті. Жаңабек Наров, Олжас Қабасов, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Бізде аздаған жарнамалық үзіліс, арнамыздан алыстамаңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Хергюль сауда белгілерімен. Галвин А-классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі. Аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Хабарымызды жалғастырамыз. Кеше ғана уланып, жұқпалы аурулар ауруханасына түскен 7 оқушы бірте-бірте үйлеріне қайтарылып жатыр. Жаппай улануды жоққа шығарған ұстаздарының сөзіне бүгін білім басқармасы да қосылып, орын алған жайтты оқушылардың еркелігіне теңеді. Естеріңізде болса, кеше психикалық дамуында тежеуі бар балаларға арналған мектеп-интернатының 7 оқушысы уланып, ауруханаға түскен болатын. Бүлдіршіндер аяқ астынан өздерін нашар сезініп, медбикенің көмегіне жүгінген. Дәрігерлер уланудың әлі нақты себебін анықтап үлгермепті. Тек білім бөліміндегілер 226 тәрбиеленушісі бар. Білім ордасында басқа балалар динаман, сондықтан шынуға еш негіз жоқ деп отыр. Бізге сараптама қорытындысын әрине мамандар береді, бірақ ауруханаға түскен балалардың қолында тұмаудың алғашқы көріністері деген анықтамалары бар. 9-шы желтоқсан халықаралық сыбайлас жемқорлықпен күрес күні. Осы күнге орай мемлекеттік қызмет істері және жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі діни ұйымдар мен мемлекеттік емес мекеме қызметкерлерінің қатысуымен телекөпір ұйымдастырды. Қарағанды облысының атынан ел мақтанышы Серік Сәпиев сөз сөйледі. Қатысушылардың барлығы жемқорлықпен күреске байланысты азаматтық ұстанымдарын көрсетті. Мемлекеттік қызмет істері және жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі бір жыл бұрын құрылған. Құрудағы мақсат жемқорлық әрекеттері мен қылмыстарды ашу, анықтау, оған қарсы күрес және ескерту. Дөңгелек үстелге Серік Сәпиевке қатысты спортшы жемқорлық сипатындағы ұсыныстар түскенін жасырмады. Алайда боксшы мұндай заңсыз әрекеттердің алдын алу үшін аянбай күрес жүргізетінін айтты. Бүгін еліміз бойынша белсенді азаматтардың басы қосылды. Олар да сыбайлас жемқорлықпен күрес бойынша үгіт-насихат жұмыстарын жүргізді. Бұл өте дұрыс. Менің ойымша жемқорлық жоқ жерде мемлекет те дами береді. Жиында жемқорлықпен күрес мәселелері оларды шешу жолдары қаралды. Халықаралық сыбайлас жемқорлықпен күрес күні қатысушы азаматтарға аталған қылмыстың орын алған жағдайында құқық бұзушылықтармен күресуге шақырды. Телекөпірде жаңағы бірінші мәселе қоғам. Қоғаммен бірлесіп, осы сыбайлас жемқорлыққа жол бермеу туралы мәселелер қаралды. Жаңағы телекөпірге өте Қазақстанға белгілі белсенді адамдар қатысуымен өтті. Жақында көптеген телеарналарда қоғамдық кеселмен күрес тақырыбында әлеуметтік бейнеролик көрсетілмек. Онда басты рөлді сомдаған Серік Сәпиев. Мұнымен қоса онлайн кездесуде бұқаралық ақпарат өкілдерінің арасында өткен жемқорлықпен күрес байқауының қорытындысы жарияланды. Нұрлат Қонысбай, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қаламызда әкімшілік полиция қызметкерлері әкімшілік айыппұлдарды төлемеген азаматтарға ескерту жасауға кірісті. Тәртіп сақшылары әкімшілік құқық бұзғандарға салынған айыппұлдарды төлемеген тұрғындардың үйлеріне барып, оларға ескерту қағаздарын таратуда. Қарағандыда 73 мыңнан астам әкімшілік құқық бұзушылық тіркелген, оның 67 мыңына айыппұл төлеуге қаулы бекітілген. Ағымдағы жылдың басынан 335 миллион теңге шамасында 31 мыңнан астам әкімшілік айыппұл мәжбүрлі түрде өндіруге жіберілді. Оның көрсеткіші облыс бойынша 41.7%-ді құрап отыр. Белгіленген уақыт ішінде төленбеген айыппұлдардың 5 мыңнан астамы сотқа жіберілді. Борышкер жедел алдын алу шарасы қаламызда 90-ның 8-і басталған болатын. Ондағы мақсат әкімшілік құқық бұзушылықтың алдын алу арқылы айыппұлдарды өндіріп алу жұмысын жақсарту. Полиция қызметкерлері жеке сот орындаушыларымен біріге берешегі бар азаматтардың үйлеріне барып, оларға ескерту жасады. Аталмыш шара 11-ші желтоқсанға дейін жалғасады.
хаттама толтырылған азаматтардың айыппұлын төлемеген себептен азаматтардың үйлеріне, пәтерлеріне кіріп, төлеу туралы хабарлама қалдырып, жеке сот орындаушылармен жұмыс жүргіздік. Құзыреттілікке бағытталған білім беру мазмұнын жүзеге асыру жобасы. Бұл дарын мамандандырылған мектеп-интернатының қабырғасында өткен халықаралық семинардың тақырыбы. Инновациялық білімді дамыту, өзгеріс енгізу мақсатында іс-шараға тіпті Ресейден ғалымдар шақыртылған. Тек облыстан емес, Қазақстанның әр аймағындағы инновациялық мектептердің ұстаздары, тіпті Ресейден келген ғалымдар білім берудің жаңашылдығын бүгін талқылады. Жаңа педагогикалық идеялар ортаға түсіп, сабақтарда ойын технологиясын қолдану тәсілі айтылды. Жиналғандар әр бала дарынды, тек түйсігін қозғауда ұстаздар ерінбеу керек деді. Негізі біз әр аймақта біздің дарынды балаларға арналған мектеп бар. Негізі республика бойынша 121. Әр не бойынша, жаратылыс бойынша, тіл бойынша, много профильный бізде лицей бар. Сонда біз жыл сайын мұғалімдер жинаймыз, үйретеміз. Әр түрлі мұғалімдерге оқулық семинар өткіземіз, фестиваль, конкурс. Сонымен мойылам, екі күн өтіп жатқан Қарағанды қаласында өте семинар өте қажет. Ал Мәскеуде 10-11 сынып оқушылары үшін кез келген жоғары оқу орындарының есігі әр сенбіде ашық екен. Өйткені болашақ маман кәсібін таңдау алдында немен шұғылданатынын мұқият білуі керек дейді. Дәл осы үрдіспен қазақстандық әріптестерімен бөлісуге келген. Тың дүниелер қазақ елінде де жоқ емес деген пікірде ресейліктер. Біздің мақсатымыз орта және жоғары білім ордаларындағы білімде жүйелік орнату, яғни мектеп түлегі қайда барып жатқанын, не зерттеп, нені кәсіп ететін білуі керек. Семинар барысында дарын интернатының оқытушылары арнайы ашық сабақ өткізіп, 16 пәннен 5 жыл дайындаған нәтижелерін көрсетті. Бұрын оқушы тек таңдаушы, орындаушы болса, ал қазіргілер өздігінен білім іздейтін жеке тұлға екендігіне ерекше мән беріп бақты. Яғни қарым-қатынас екі жақты болды. Біз 5 жыл бойы арнайы әдіскерлік кітаптар шығардық. Ұстаздар дарында балалармен қалай жұмыс істеу керектігін түсіндірген. Енді қараңыз, дәл сол үрдістің арқасында біздің оқушылар тез дамып, өз-өздері ұстаз бола алатын дәрежеге жетті. Айта кетейік, құзыреттілік белгілі сала бойынша жан-жақты хабардар, білгір деген мағынаны қамтиды. Бір сұрақ төңірегінде беделді бірнеше шешім шығара алатын баланы айтады. Дәл осындай тәжірибе алмасулар дарындылардың басқа да қырларын ашуға мүмкіндік туғызады дейді мұғалімдер. Гүлназ Мирханқызы, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Және хабарымыздың соңында тәуелсіздік күніне орай облыстық мұрағат байқау жариялады. Жас мұрағатшылар сайысы қаламыздағы жоғарғы сынып оқушылары арасында өткізілді. Шараға 30 ғылыми жұмыс тапсырылған. Бұл шара елімізде алғаш рет Қарағандыда ұйымдастырылуда. Байқау қорытындысында ең үздік деген үміткерлер іріктеліп шықты. Ғылыми сайысқа қатысқандардың көпшілігі жетекшілерінің көмегімен жақсы нәтиже көрсеткен. Қазақстан тарихы номинациясы бойынша 5-ші мектеп гимназияның оқушысы Айбол Жұмабаев бірінші орынды иеленді. Мен жобамда жер аударылған Қазақстан халықтарының өмірін жаздым. Онда соғыс кезіндегі Германиядан келген отбасылардың тағдыры баяндалады. Сонымен қатар латыштар мен шешендердің де елімізге сіңіскен тұстарын зерттедім. Байқаудың мақсаты жас ұрпақты ұлттық патриотизммен тәрбиелеп, тарихымызды сауатты меңгеруге ықпал жасамақ. Мұрағатшылар сайысына қаламыздағы 1-ші, 2-ші, 5-ші гимназиялар мен 16-ші, 23-ші, 27-ші орта мектеп оқушылары қатысты. Тамыры тереңге тартқан тарихымызды тәуелсіз ел тұрғысынан зерттеу, тың дүниелердің жарыққа шығуына да ықпал жасау мүмкін дейді ұйымдастырушылар. Оқушылардың жұмыстары әрқайсысы өте қызық. Мұрағаттағы құжаттарға сүйене отырып жасалған ғылыми жұмыстар. Жұмыстың бұл бақсы мақсаты өз өлкесінің, өз отанының, өз туған жерінің тарихын зерттеу. Мұрағатта сақталған құжаттарға жарық көрсету. Байқауды мұрағатшылар, билік өкілдері, тарихшылар мен педагогтар және студенттер де келіп қызықтады. Соңғы кезеңге қатысушылардың барлығы да құр қалған жоқ. Сайыс жеңімпаздарына мүсінші мен естелік сыйлықтар тапсырылды. Шара аясында «Менің елім Қазақстан» деген атпен тарихи деректі көрме де ұйымдастырылды. Жаңабек Нарев, Төлеген Рашитов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Арнамыздың тілшілері дайындаған ақпараттар легі осындай болды. Назарларыңызға рахмет. Эфирде жағымды жаңалықтармен жүздескенше.